темір тұлпарын тізгіндеген әр жүргізуші жедел жәрдем көлігіне жол беру арқылы науқастың өмірін сақтап қалады. Кейде осы жағдайға байланысты түсініспеушіліктің болатыны жасырын емес дейді мамандар. Жедел медициналық қызмет бұл қызметтің негізгі міндеті бұл шақырылған жерге дер кезінде жетіп адам өмірін сақтау. Неғұрлым шақырылған жерге, оқиға болып жатырған жерге тезірек келсе, соғұрлым адам денсаулығы менен өмірін сақтауға мүмкіндік жоғары. Сондықтан бүгін біз осы акция барысында жүргізушілердің жауапкершілігін арттыруға шақырамыз. Мәселен, мына Kia маркалы жеңіл көлік жедел жәрдемге Сәңкібай Батыр даңғылында жол бермеген үшін тоқтатылды. Заңды белшесінен басқан жүргізушіге айыппұл салынды. Неге жібермедіңіз жол? Мені жұрттырмын, оңға қарай шығып кетсеңіз болады ғой тоқтауға. Қазір промоутер жүріп отыр, хаттамаңызды отырып беремін 398 жас бір бойынша. Шара барысында жол патрульдік полиция қызметкерлері үш жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырды. Жолды беріп өмір сақта акциясында үш автокөлік тоқтатылып, үш автокөлікке 7 айыппұл көрсетілімде айыппұл салынды. Яғни жүргізушілер 1-7 ішінде сол айыппұлды төлеуге міндетті болады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 598 бабының 1-ші тармағымен айыппұл салынды. Мұндай шаралар жиі өткізілмек. Рейд ұйымдастырушылары көлік тізгіндеген әр жүргізуші ойланып дұрыс қарекет қылса дейді. Өйткені адам өмірін арашалауға асыққан жедел жәрдем көлігі сіздің жақыныңызға бара жатуы әбден мүмкін. Азамат Әбілқайыр, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.